Ассаламу алейкум, қазақ елі. Эфирде жеке бапкер бағдарламасы. Мен Абылай Исман. Бүгін Қазақстан құрама командасының бас бапкері Ғалым Кенжебаевпен бірге жаттығатын боламын. Бізбен бірге болыңыздар. Ғалым Кенжебаев 1962 жылы 9 мамырда Қарағанды қаласында дүниеге келген. Бокстан КСРО спорт шебері, Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген жаттықтырушы. 2006-2009 және 2013-2018 жылдары Қазақстан жастар құрамасының аға жаттықтырушысы. 2009-2013 жылдар аралығында Бокстан Қарағанды облысы құрамасының аға жаттықтырушысы болды. Жастар арасында 30-дан астам Азия чемпионын тәрбиелеген. Сонымен қатар жастар арасында әлем және олимпиада чемпиондарын дайындады. 2018 жылы Бокстан Қазақстан ұлттық құрамасының бас бапкері қызметіне тағайындалды. Ассаламу алейкум, Ғалым ағай. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай ағай? Жақсы. Бүгін сіз менің жеке бапкерімсіз. Бүгінгі жаттығуда не үйретесіз? Бүгін біз үйрететінім осы жекпе-жек болады ғой, жарыста. Сол жерге қалай дайындаламыз, қалай жекпе-жекке шығамыз, жекпе-жектен кейін тағы да бір қандай жаттығу жиындарын жасайтынын бәрін көрсетемін. Мен дайынмын, бастайық. Жақсы. Ең бірінші бастағанда денені қыздыру керек. Денені қыздырғанда әрбір түрлі упражнениялар бар. Ол кәдімгі өзің білетін әрбір спортшы да жай адамдар білетін сол жиын жаттығуды осыны бастаймыз, упражнияларды. Денені қыздыру біріншіден, иә. Жақсы, соны біткеннен кейін енді мына жақтардың бәрін қыздырып алу керек. Солға, оң жаққа ауыстырамыз. Сосын аяқты создырамыз. Аяқты оң аяққа отырамыз, оң аяқ. Иә, кішкене созып, сол аяққа. Жақсы. Тағы да біраз енді үстіңгі плечевой пояс дейді, соны жақсылап қыздырып алу керек. Боксерларға керек заттарды, иә. Алға, артқа қолдарды дұрыс ұстау керек. Енді мынау ұшық етір шынтақтарды да жақсылап айналдыру керек. Екі жаққа да. Сосын мынау кистевой сустав дейді, оны жақсылап нету керек. Басты бәрі мойынды. Денені қызып болғаннан кейін, қыздырған кейін жақсылап. Енді бинт тағамыз. Боксерский бинт ол сол қолдың травма алмау үшін соны орауға көрсетем, қалай орау керек. Бинтті қалай орау керек, ағай? Бинтті дұрыс орау керек. Бинтті орағанда ол өте боксерлердің қолы өзі білесіңдер. Травма алмау үшін мінекі. Ең бірінші әрбір бұлшық еттеріңді де, әрбір суставтарыңды жақсылап орады. Мынау үлкен саусақ дейді ғой, оған көп ұрғанда мынаған травма болып қалуы мүмкін. Соны жақсылап орау керек. Содан кейін мінекі байоп дейді, мына жерде оратын кездерін әрбіреуін жақсылап мінекі орау керек. Оны қатты орауға болмайды. Қатты орасаң қан айналымы бүгіт жасайды. Жай орасаң ол да болмайды. Жай орасаң онда суставтарыңды қатты ұстамайды. Соны былай орташа дұрыс әдемілеп орау керек мінекі. Көріп отырсыз өздерің. Әрбір саусақты, әрбір нені жақсылап орау керек мінекі. Одан кейін тағы да бір мына жерлерден тағы да бір жақсылап орап алу керек осылай. И соңғы мына жер суставтарды тағы да қатайту керек мына жерде. Онда қолың мықты болып тұрады мінекі. Вот осылай. Осыдан кейін мінекі орап болғаннан кейін әлі разминка бітпеген деп айтуға болмайды. Әлі тағы да өзі боксер қыздырынып бой істейін деген упражнение бар, соны жасау керек. Ал Абылай, енді қолыңды орап болдық жақсылап, енді қазір бой істейін жасайсың. Ендігі сенің соперникің солақай болады, бойы ұзын, соған қарсы бой істейін жасайсың. Давай, бокс. Мен саған айтып тұрам, иә, солақаймен өз жағына шығу керек. Солақайдың аяғынды былайға айналдырып мінекі шығарсың. Вот осылай. Оң қолмен көбірек ұрасың. Ішке, дүзу ұдар. Иә, осылай мінекі. Басқа да солай ұр. Басқа ұрып, мына жаққа шығып отыр. Иә. Вот осылай. Солақайдың сол қолын андап отыру керек. Ол сол қолмен жиі ұрады. Иә. Вот осылай. Енді өзің давай соны бәрін өзің бостейін жаса тез деп. Вот жақсы. Айналдыр. Оң қолымен
соғылмен шақыр өз жағына айналдырып отыр. Қарсыласынды елестетіп істе көз алдына. Я солақай бойым ұзын. Мінекей жақсы. Стоп. Енді қолғап киемізде осы бәрінің снарядты ұрып көрейік. Қазір жаңа бой істейін істегенді қазір снарядта істейсің. Оң қолымен көбірек орасын, өз жағына айналдырасын. Қарама қарсы соперникіңді көз алдына елестетесін. Ал енді бокс. Мінекі. От оң қолымен. Тағы да ішке. Басқа өз жағына. Оп. Жақсы. Жақсы. Оң қолымен ұрғанда, сол қолдан тағы да кесіп, тағы да бір рет ұр. От мінекі жақсы. Солақайдың сол қолынан да отыру керек. Я, көріп отыру керек. Ішке көбірек, оң қолымен ішке. Жақсы. Ағай, өзіңіз көрдіңіз, мен оң ақаймын. Енді сол қолды күшейту үшін не істеу керек? Сол қолды күшейту үшін ол сол қолымен көп істеу керек. Сол үшін әделеп осындай бір снарядта жақсы-жақсы ударларды қою керек. Мінекей Геннадий Головкинді көрген шығарсыңдар, білесіңдер, сол қолымен өте мықты ұрады. Сол қолымен ұрғанда ол осындай снарядта бір 10-15, 20-30 минуттан кейін тұрып, бірақ қана сол ударды қолданып жұмыс жасайды. Сол удар автомат ретінде сосын жекпе-жекке шыққанда онымен ұрады. Сол жекпе-жекті қазір мен саған сол ударды мен саған қазір көрсетейін. Сен өзің қазір солақаймен шығасың. Оң қайсың? Оң қолмен көп ұру керек ішке. Бір ұрдың сосын ішке көрсетіп, сол қолмен ұру керек. Мінекей боковой удар дейді. Тағы да мына ішке ұрдың, көрсеттің, боковой ұрдың. Кәнекей, бұны өзің істеп көрші. От, жақсы. Стоп. Ол кезде оң қолмен ұрғанда мінекей. Бірінші рет ұрдың, екінші рет көрсеткенде сенің қарсыласың қолды түсіру мүмкін. Сол кезде ашылады, сол кезде боковой ашық жерден ұрасың. Мінекей. Ұрдың, көрсеттің, боковой ұрдың. Тағы да сен істеп көр. О, жақсы. Ол шын болу керек. Ол үшін ең бірінші ударды қатты ұру керек. Мені қатты ұрдың, сол кезде ол сеніп қалу үшін. Сосын көрсеттің, боковой ұрдың. Мінекей. Тағы да. Көрсет енді, жақсылап. Шын көрсету керек. Вот. Шын көрсету керек. Көз бенде, бас бенде, ұрам дегендегі жасында өзің боковой сосын ұрасын. Тағы да бір етісте. Мінекей жақсы. Тағы да. Стоп. Мінекей қазір жақсы болды. Енді оның барлығын лапыда рингке шығып істеп көрейік. Ал енді осы барлығын лапыда жаңағы бәрді жұмысты істегенді лапыда істеп көрейік. Жаңа мен айттым, сен солақаймен шығасың, бой ұзын, мінекей. Солақаймен шыққанда алды қолымен көбірек істеу керек. Вот, өз жағына айналдыру керек. Жақсы, ішке. Вот, енді оң қолымен ішке. Оң жасап, оң жаққа. Тағы да. Вот, осылай. Солақайды сол қолынан да отыру керек, мінекей. Иә. Ол үшін алды қолымен шақырасың, ұрасың. О, жақсы. Кейсі. Мінекей жақсы. Енді бағана біз бір удар отработка жасадық. Оң қолымен ішке ұрасың, сосын көрсетесің де боковой удар. Оның бәрін лапы. Жақсы лапыру керек. Вот так. Енді көрсетесің. Мені боковой жақсы тағы да. Ұрғанда жақсы ұру керек. Бірінші удар өте қатты болу керек. Екінші рет көрсеткенде боковой ұрасың ашық жерден. Кәнекей. Көрсет. Жақсы тағы да. Қиқалмау керек. Ұрып болғаннан кейін обязательно защита жасау керек. Қалмау керек мінекей. Ол да жақсы болу керек. Аяқта да істеу керек. Енді аяқта істегенде алды қолмен шақырасың. Аяқпен кетіп оң қолмен ұрасың. Мінекей оны челнок дейді. Шаг назад и шаг алдымен ұрасың алға. Жақсы тағы да. Еще. Жақсы. Енді бокста әрбір комбинация болады. Комбинация ол мінекей бір екі деген ол екі ударданы. Бір екінің барлығы.
под комбинация. Бір, екі, үш боковой жаңағыны. Иә, қиындатамыз енді. Ең бірінші, бір, екі, үш ұрдың. Енді кетіп, тағы да үш ұдар ұрасың. Иә, сонда ол комбинация дейді. Екі комбинация, повторная атака дейді оны. Оп, жақсы, и тағы да қалмау керек. Вот, тағы да. Жақсы. Жақсы. Енді қарама қарсылу керек. Жаңа біз айттық қой, Геннадий Головкинмен через удар. Иә, осы. Ол удар именно қарама қарсы. Удар на удар дейді. Осылай, сол кезде. Ұрасың. Ол біріншіден, боксшы ұрған кезде, сен де ұрасың. Сол кезде удар екі есе қатаяды. Мінекей, көрдің ба? О, жақсы, бас пен. Ол үшін бас төмен ұстау керек. Өзің удар алып қалмау үшін. Міне, көрдің ба? Жақсы, тағы да. Отлично. Тағы да. Енді, от Геннадий Головкиннің ұратын апперкоты бар. Асынан удар. Мінекей, былай, бас төмен ұстау керек ол үшін. Ұрған кезде басты көтермейсің. Ұрған кезде бас төмен. Иә. Енді чередовать етесің. Иә. Мына жаққа. Иә, суды. Вот, жақсы. Тағы да. Мына жаққа. Вот, болды. Демал. Кішкене демаласың. Осының барлығын жекпе-жекке істесең, жекпе-жекті тұрақты кезде жеңесің. Ал абылай, енді біз барлығы жаттығуды жасадық. Енді қалғанымыз заключительный часть дейді. Оны денені созу керек. Өйткені үлкен жұмыс істегеннен кейін әрбір спортшыға өз-өзін денесін созып қалпына келтіру керек. Ертеңісіне денең өз-өзінде жақсы сезінесің. Қазір скакалка секіресің. Уақыт берілеміз. Боксерские упражнения, скакалка дейді оны. Жақсы, болды, уақыт. Енді артынан бізде гимнастика дейді. Оны созу үшін боксерский гимнастика осындай рингта, жұмсақ жерде істеуге болады. Кәнеке отырасың, скакалканы қой ары қарай. Енді екі аяқты бірге қосып, маңдаймен ең тигіз, иә. Осылай жақсылап тартасың. Мінекей жақсы. Ол жағдан тренерді көмектесуге болады былай. Арқасынан жай-жай ғана басып. Енді екі табаныңды былай бірге қос. Бірге былай қосасың. Иә, тағы да былай жасаймыз мінекей. Вот. Онда енді арқаңа жат. Арқаңа жат. Иә, жат. Қолдарыңды екі жаққа. Оң аяғыңды бер қарай әкел. Мынау толқын. Мінекей былай ұстайсың да. Ұста аяқ қолмен. Анау қолды былай. Мына жақтан иықтан тренер көмектесуге болады былай. Жақсы. Осылай мінекей созамыз. Енді мына жаққа да. Мына жақтан ұстаймыз. Резко жасауға болмайды. Былай тартып, қатты басып, жай ғана істеу керек. Оны қатты істесең, травма алып қалуы мүмкін. Мінекей жақсы. Осы барлығы болды. Осындай упражненияларды жасаса, екінші күні өз-өзінді жақсы сезініп, тағы да тренировка жасауға болады, жақсы жаттығу. Жақсы ағай, сізге рахмет. Рахмет, саған да. Чемпион бол, олимпиада чемпион. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше, сау сәлеметті болыңыздар.